Өзгеде тақырыптарға ойыссақ, Шымкентте жыл соңына дейін тағы 39 тұрғыны ел игілігіне беріледі. Қалада қазір бір ғана нұрлы жер мемлекеттік бағдарламасының аясында 79 көпқабатты тұрғыны салынып жатыр. Журналистер құрылыс алаңдарында болып, жергілікті халықты баспанамен қамту шараларымен танысты. Ал құрылыс сапасы қарқынына сай ма? Билік өкілдері сапасыздыққа жол бермеу үшін қандай қадамдарға баруда? Әріптесім Мақпал Рыспаеваның сюжетінен білейік. Шымкенттегі Тұран шағын ауданы бүгінде құрылыс алаңына айналды. Мұнда 88 көпқабатты тұрғын үй салу жоспарланған, 27-сі былтыр берілген болса, биыл бұл көрсеткіш 29-ға жетіпті. Жаңа жыл қарсаңында пайдалануға берілетін пәтерлерде қазір әрлеу жұмыстары жүріп жатыр. Құрылысшылар нысандарды өндірістік кестеге сай тапсыру үшін барын салуда. Біз биылға осы арт құрылыс компаниясы осы 5 үйді жоспарлануда тапсыруға. Оның әр үйде 72 бөлмеден 72 тұрғын әр үйге қамтылады. Біз қазіргі таңда ішкі әрлеу жұмыстары, ішкі жұмыстармен айналысудамыз. Барлық бізде арт құрылыс компаниясында 400-ге жуық жұмысшы жасайды. Әрқайсысы өзінің істелген ішкі жұмыстарына, сыртқы жұмыстарына, соның ішкі жұмыстарында 200 шақты адам жұмыс жасайды. Сапасы өте жоғары, өзіміздің өнімімізбен де қамтылған. Жұмысшылар жеткілікті ма? Жұмысшылықта жеткілікті. Шаһарда бүгінде 46 мың отбасы арендалық тұрғын үйдің кезегінде тұр. Ал кредиттік баспана алуға өтініш білдіргендер 148 мыңнан асады. Мегаполисте тұрғын үйге деген сұраныс күн санап артуда. Осы қажеттілігі ескеріліп, құрылысқа қарқын берілуде. Алайда сапаға қатысты сын толастайтын емес. Жаңадан берілген нысандар сыр беріп, жаңа қонысқа әрең қол жеткен тұрғындардың наразылығын тудыруда. Осыны ескерген билік өкілдері бүгінде сапаны тексеретін мекемелерге қатаң талаптар қойып отыр. Ал ережелерді ескермеген компаниялардың аттестациясы тоқтатылып, тіпті айыппұл арқалауы мүмкін дейді сала басшысы. Қазіргі таңда техникалық қадағалаушы мекемелерге өздерінің арнайы лабораториялық құрылғыларының болуына талаптар қойылды. Айыппұлға тартылған мекемелерде жеткілікті біз мердігер мекемелерді айыппұлға тартудамыз, және де техникалық қадағалаушы мекемелердің біз бесеуінен астамын осы жағы тиісті аттестатын жаңа тоқтату жөнінде өз жағымыздан арыз шағымдар түсіргенбіз. Тұран шағын ауданында тағы қосымша 50 көпқабатты үй салынады. Нысандардың құрылысы 2023 жылы басталады. Ал жыл соңына дейін берілетін тұрғын үйлерге жол, су, электр қуаты мен өзге де инженерлік коммуникациялық желілер тартылған. Қоғамдық көлікте жүріп тұр дейді салаға жауаптылар. Мақпал Рыспаева, Нұркен Жалбиев, Гүлмаржан Молдадос, жаңалықтар.